Исатайлық жас спортшылар қос бірде республикалық жарыста жүлдегерлер қатарынан көрінді. Жас гандболшыларымыз ел біріншілігінде 3-ші орын алса, мектеп оқушыларының 11-ші жазғы гимназиясында исатайлық жастар облыс құрамасы қоржынына бірнеше медаль жалды. Қызылорда қаласында ұлттық мектеп лигасының 9-11 сынып оқушылары арасында өткен гандболдан ұшқыр доп сайысында Атырау облысы алғашқы рет жүлделі атанды. Қола жүлде еншілеген исатайлық Барыс командасы аудандық балалар жасөспірімдер дене шынықтыру клубының шәкірттері. Жарыс қорытындысы бойынша жүлдегерлер сапынан аудан құрамасы ғана емес, оның жекелеген ойыншылары да көрінді. Осылайша Абзал Шаменов сайыстың үздік ойыншысы танылса, Бегарыс Қуан үздік қақпаш атанды. Onda bizim okuşlarımız katıp kaydı, Urkun Orta Mektebi'nin okuşları. Jars, öte jaksız derece ötti. Jartılay finalda Türkistan oğulısı men kedesi bese jiberip, 3-ci orın katalasta Jambıl oğulısını jeñip, 3-ci orın aldık. Сонда яқы исатайлық спортшылар Тараз қаласында өтіп жатқан 21-ші жазғы гимназияданың кезекті кезеңіне спорттың 24 түрінен облыс құрамасы сапында 350 оқушы қатысты. Атыраулық оқушылардың жалпы командалық есепте 3-ші орынға жетуіне исатайлық жас спортшылар да айтулы үлес қосты. Қазақстан оқушылар гимназиядасының республикалық кезеңінде өзіміздің оқушымыз Қадыр Нұрзелі жеңімпаз атанса, Амангелді қызы Шахида 3-ші орынды жеңіп алды. Қазақ күресінен бес асықтан Ақерке Амангелді қызы 3-ші орынды жеңіп алды. Енді бұл спортшыларымыз жеткен жетістіктер үлкен дәреже. Әлде қалған оқушыларымыз бокс, дзюдо түрлері бойынша әлде республикалық сында қатысады деп жоспарлап отырық. Сол жерде жеңімпаз жүлдегерлер қатарынан көрінеді дейтін ойдамыз. Сонымен қатар волейболшыларымыз да осы кезеңнен жеңімпаз болып республикаға жолдама алды. Жарыстың алғашқы жеңімпаздары ауылға оралып та үлгерді. Олардың қатарында қазақ күресінен 65-60 келі салмақта күрескен Исатай орта мектебінің оқушысы Нұрзиля Қадыр мен Жұмабай Мырзағалиев, орта мектебінің оқушысы Шахида Амангелді бар. Облыстық және республикалық кезеңдерге көптеген шәкірттеріміз орын алып іріктеліп жатыр. Енді соның ішінде айта кететін болсақ, Амангелді қызы Шахида осы аудандық және облыстық кезеңде жеңімпаз атанып республикалық кезеңден осы қола жүлдегер атанды. Енді шәкіртіміз осы 5 жылдан бері күрес саласымен айналысып келеді. Әртүрлі осы самбо, дзюдо, қазақ күресінен түрлі-түрлі облыс және республикалық турнирлердің жеңімпазы. Жас спортшылар мен олардың жаттықтырушыларын аудан әкімшілігі қабылдап жүлдегерлерге сый-сияпат көрсетті. Ал спортшылар өз кезегінде алдағы жарыстарға даярлығына кірісіп те кетті. Өткені республикалық кезең жеңімпаздары Францияда өтетін дүниежүзілік жазғы гимназиадада бақ сынайтын болады. Қымбат Дайырқызы, Ержан Шеруенов, Атырау телеарнасы, Исатай ауданынан.